Ага, мен жана гана ошо съемкадан келе жатырмын, ошо жакын жерде съемкада болдум. Сол съемкада дүн тууралы не болду да. Бир кызык болду айта кетейин. Барсам, энди келсем жана пресс-секретарь келип, сиз кай порталдансың дейт. Мен айтсам, жок, сиз ондай жок, сиз кирмейсиңдер дейт. Неге кирмейм мен деген, мен жумус менен келип турам деп. Жок, мен сизди тааныйм дейт. Сондуктан сиздер кирмейсиңер. Кайдан тааныйсың дейм. Мен сізді YouTube-тан көрдім дейді да. YouTube-тан көрсең енді мен неге жібермейсің? Мен деген жұмыс, ресми жұмыспен келіп тұрмын. Ошын, ана бастықтарға звондап кірдім. Кіріп, жаңа дін туралы екен, жаңа несі, дін экстремизм мен терроризм туралы тақырып, сол салада жиын болды. Соны қазір айтып кетерміз. Бірақ ана жаңа пресс-секретарыма, мен біраздан кейін келіп, менен кешірім сұрады. Кешіріңіз, мен түсінбей қалдым жағдайды деп деген сияқты әңгіме айтты. Сол енді деген әрине олардың да жаңағы мемлекеттің де басы қатып жүр ғой деген, мына терроризмді қалай қоямыз, жаңағы мысал келтіріп жатыр Ақтөбеде болған жағдайлар. Бірақ мен қарап тұрсам, көбінесе жаңағы не ғой, докладпен шығады да. Иә, мен де өзім пресс-секретарь болып жасадым төтенше жағдай министрлігінде. Храпоновта жасадым, Башкода жасадым. Сонда жаман жасырып жақсысын асырып айтамыз ғой. Енді бұларды қарап тұрсаң, бұлар да сөйтіп жатқан сияқты. Бірақ енді деген өздерінше жақсылында айтып жатыр. Енді біздің жаңағы мешіттен келіп отырған имам сөйледі. Өкінішке қарай қазақ тарихы мен дәстүрін, ділі мен дінін жақсы білмейтін жастарымыздың көбі таза ислам ұранына алданып, діни радикалдардың арбауына түсіп қалды. Кейбірі тіпті өз елін тастап джихадқа кетсе, енді бірі бұл елде ислам мүлдем болмағандай жергілікті жамағаттың діни дәстүрінің барлығын бидғатқа балап ширкке шығарды. Өз кезегінде ел бірлігі мен діни тұтастыққа қауіп төндіретін мұндай кері тартпа пікірлермен күш қолдану арқылы күресу ғана емес, идеологиялық қатерлерге ғылыми тұрғыдан жауап беруіміз қажет. Біз кейде кінәлейміз, жаңағы материалды жағына келіп тіреміз, социологтар, біздің әлеуметтанушылар көптеген зерттеулер респонденттермен жүргізген кезде айтады, міне мынандай жағдайда осыншағы жаңағы материалдық жағдайы нашар болғаннан кейін деструктивті жаңағы радикалды жолдарға, ағымдарға кетті деп. А мен онымен келіспеймін, себебі өздеріңіз білесіздер, біздің ата бабаларымыз бұдан да төмен күнде күй кешкен, бірақ олар экстремист немесе террорист болған жоқ қой. Олар өздерінің рухани құндылықтарын, рухани дәстүрін істердің ретінде мықты ұстады, сол арқылы олар үлкен жетістікке жетті, осындай үлкен отанымыздың, осындай алқымды территориямызды сақтап қалды. Бізде соған қазіргі мына елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасының беріп отқаны сол, біз өзіміздің ұлттық дәстүрімізді, ішкі дүниемізді, істердігімізді мықты ұстаған кезде ғана біз үлкен жетістікке жетеміз деп ойлаймын. Сондықтан да осы ақпараттық құралдарды мейлінше пайдаланып, барлық ағымдарды біздің осы ұлттық дәстүрге, өзіміздің қазіргі 27 жылдық егемендігіміздің ширек ғасырындағы үлкен жетістіктерімізге соған көңіл бөле отырып балаларымызды тәрбиелесек, болашақтағы біздің жастарымыз керемет Қазақстанның азаматы болады деп ойлаймын. Негізі маған ұнағаны жаңа шіркеуден келді, православный. Ол деген онда доклады жоқ, қарапайым сөзбен өзінің ойын жеткізді. Соны тыңдап кетейік. Много мы говорим о религиозном экстремизме, что волей-неволей складывается такое ощущение, что ну, вот, религия – это совсем не то, что оно есть на самом деле. Вот, что за ней стоят только лишь какие-то там, политические амбиции, да, или же стремления к чему-то непонятному, вот, далеко не миролюбивому. Но на самом деле все это не так. И цель религии, настоящей религии, вот, это помочь человеку найти в своем сердце Бога. Если человек ищет Бога по-настоящему, значит, он хочет стать лучше. Причем стать лучше не чем кто-то другой, противопоставляя себя кому-то, а подняться над самим собой. Религия – это совсем неплохо. Вот, и какой-то религиозный экстремизм, если он и имеет место, то это всегда плохо, и с этим, конечно же, мы должны бороться, но бороться не только какими-то запрещательными мерами, а просвещением. Вот, как уже до меня было отмечено, вот, что необходимо и
участие религии и в средствах массовой информации, да, на медийном пространстве, в социальных сетях. Потому что именно через слово, вот через доброе, хорошее слово, мы можем сделать больше, чем какие-то запретительные меры. Вот. Запрещение, ну, никогда ни к чему хорошему не приводит, а наоборот, запретный плод, он сладок. Материалдарды келип бердим, таңсарсыз. Мы енді деген мына экстремизммен күресу дейді. Қалай көрсеміз? Бұным қазір енді негізінде 17 кітап жазылды. 17 кітап жазылды. Бұл бұрынғы осы, енді мен білмеймін ғой, бұл тылсымның құдіреті ғой. Сол кездерде осыдан 10 жыл бұрын жазған кезде осы 2018 жылы не болады? Қандай біз рухани дәрежеде боламыз? Деп кеше 2017 жылы қалай солардың жаздырған екен да. Маған баста санмен белгіле деді да, жылын белгіледі. Әлек мен жылын белгілемей жазып жүрген, кейіннен айтты жылын белгіле деді. Бірақ оны неге екенін түсінбедім, сөйтіп жылын белгілей салдым, кейіннен оқып отырсам, қарасам осы кездегі рухани жағдайды қандай дәрежеге жететінімізді сол кезде белгілі болған екен да. Енді сол кезде белгілі болды. Кәні біз енді көбінен өзіңді кейін кезде қосылып жатсың. Біз қанша жыл, 4-5 жылдан бері жылына қазақ халқында рухани қандай неғана еді. Соған байланысты ауырайын құбылысын, апат жағдай бар, қандай сынақтар болады деген жазып жүрміз. Енді оның бәрі бұрын 50% сондай-сондаймен келіп-келіп те, енді қазір көтеріліп өт. Ол Құдай біледі енді қай шындығын шыңға асыратын. Бұның бәрі неге? Яғни біздің өміріміздің бәрі тылсымнан бақыланып тұр, болжанып тұр, біздің қайда баратқанымыз, не істейтініміз бәрі белгілі жағдай. Енді осындай белгілі болғаннан кейін, қабырлар келіп отқаннан кейін, сол кездерде мына ата жолы туралы айтқан кезде жұрттың бәрі бізді террорист дейтін тұғын. Мында ата жолы туралы ештеңе жоқ. Енді тұра тұрыңыз, жоқ, бізде осындай секта дейтін тұғын. Біз әлі кезге дейін соны халықты осындай бір жамандыққа балаушы, халықты мынау дүниесін тонап алушы, бұлар халықтың рухани азғындыққа бастаушы деді. Бірақ айналып келгенде кешегенде елбасымыз рухани жаңғыруынан кейін бүкіл көзқарастың бәрін өзгерді. Солардың бәрі не сонда ақылға еніп кетті ме? Енді айналып келгенде осыған келіп тірелді. Яғни енді тағы неге келді? Бұрын мына зират деген ол болмайды, ол деген шерік серік дейді. Бірақ енді соны сол зираттан бүкіл араб елі күн көріп отыр ғой. Қабадан ба? Сонан күн көріп отыр ғой. Қаншама осы Меккеде, қаншама қойлар сойылып жатыр, қаншама туризм ғой. Ең әлемдегі бірінші орындағы туризм Меккеде тұр қазір. Онан кейін Иерусалимде тұр мінекей. Ол да енді деген... Енді қарасай, дін арқылы көрініп тұр ғой. Дін арқылы және ол мына басқа мына Египеттегі, басқа жердегі, анау Тайвандағы болған туристік нәрселердің бәрі, саяхаттардың бәрі, оның біреуін су алып кетіп жатыр, 250 мың адам құрылып, біреуін басқа не болады, біреуі құрап кетіп жатыр. Әрі оның бәрі неге ұшырап жатыр? Күйзеліске ұшырап жатыр, тоқырауға. Бірақ қаншама осы біздің бала кезіміздің оның ар жағынан бері жағын Меккеге зираттау әлі бірде бір тоқырауға ұшыраған жоқ та. Қайта сол бұрынғы кезде мұнай жоқ кезде соны асырады ғой сонымен. Міне. Араб халқы сол зираттаумен оқып жатырмын, Құрандан жазылған ғой. Енді қараңыз, енді сол бұл әлемге үлгісін көрсетіп тұр ғой. Дәл енді Меккеден артық болмаса кем болмайтын зираттаудың орны қазақ жерінде тұр. Рухани ғой. Мен оның кезінде қанша ошақ бар екен, небір ғұламалар, пайғамбарлары бізде жатыр. Енді сол деген қарап отырсаң, енді оны біздің қазағымыздың дәстүрі, біздің қазағымыз, біздің денсаушылығымыз бәрі соған кеп байланып тұр. Жарайды, енді оны былай қояйық, оның бәрі кетті. Енді қайтып айналып қазір бір соған кеп тірелдік. Сосын келіп енді қазір осы небір теологтар шықты, небір жастар шықты. Теологтар 27 жылдан бері осы елбасымыздың мысалы енді масхабты, дін шариғатты қолдауында ешқандай кемшілік жоқ та. Оған ырза болуға болады да. Тыйым салып жатқан жоқ. Тыйым салып жатқан жоқ. Енді соған айтып отыр, тыйым салған сайын жаман болады. Сондықтан енді бір жағынан ол елбасымыз болды, дінсіз анаумын деп айтуға мен қарсымын, болмайды. Өйткені масхабқа рұқсат беріп қойды ғой. Бірақ енді оның тағы бір нәрседі, бұл жерде білімді қауым философтардан, мына теологтардан шығып отыр да, осылардың бәрі жалған ғалым.
Бұлар не істеді? Бұл ана шерік сөз, неше түрлі сөздің ұғымдарын бәрін өздер бұзды. Халықты мынау жас балдардың, әлі 40-қа толмаған, ақыл толмаған балдардың халыққа ақыл айтып, яғни терроризмді біз қолдан жасадық. Қолдан пайда. Ол деген терроризм адамның басында тұр. Террорист деген адам басыңның сенің дұрыс жұмыс істемесе, кез келген адам террорист болып кетеді да. Енді ол террорист емес пе, енді кеше ғана оны жасырып, бір милиция анау осы тұрмаса, анау осы бастығын атып тастапты. Терроризм ғой енді сол, бүлік деген сол ғой енді оны, міндетті түрде дінмен байланыстыру ғой. Терроризм деген жындылық қой. Жындылық қой, алып тастап отыр. Алып барып, оны барып, енді оның бәрі айтта, тек қана ол діннен іздеу деген осы ақымақты да. Терроризм деген анау тұрған, анау терроризмді адамзатқа, жанға қастандық қой. Енді біздің қыздарымыз көшеге тастап кетіп отыр баласын. Ол не терроризм емес па? Миллионнан, 1.5 миллион, қазір 2 миллион жан өмірге келмей жатыр. Біреуін абортпен өлтіріп жатыр, біреуін ұрықтан өлтіріп жатыр, бала белсіздік қанша. Осы терроризм емес па? Терроризм. Ал жанға қастандық қой. Мына қазақ ұлтынан қастандық қой. Осы терроризм ғой енді. Терроризм қаяқта отыр енді? Енді қарап отырсаң, біздің ақыл санамыз төмендеген сол, енді біз қанау тұрған барлық нәрсен әдемнен, біз 30 елден алып атымыз да, солардың жеген тамағын жеп атымыз, нәсіліміз өзгеріп атымыз, осын терроризм емес пе? Бұл да терроризм. Енді мына кер жазбасы дейді, кер осы уақытқа дейін біз өсті көркендеді, біз қаншада болса рухани тұрғыда биіктедік қой, орысқа қосылып. Солардың Ломоновтан, мына Менделеевтерден біз қуат алдық қой. Біз орыстардың өзі мынау тұрған барлық техникадан қазір кім қазақтан енді ғана ғой завод неғып жатқан. Осының бәрі кеше трактордан басып бәрін жерді өңдетіп үйрендік қой. Енді осылардың бәрін кесіп тастап оған қарсы шығу терроризм емес пе? Бұлық қой. Сөйтіп барып енді таңбаны тастап біз ғана 30 жылдық қара нәсілге жалғап жатқан мына латынменен отқан бұл да терроризм мінекей. Терроризм қаяқтан пайда болды? Терроризм біздің ақылымыздың жетілмей қалғанынан пайда болды. Терроризм енді қарап отырсаң түп негізге қараған кезде бәрі мойындайды, терроризм неден пайда болып жатыр? Терроризм білімнен пайда болып жатыр. Құранды теріс түсінуден анау неде араб бүліншілік болып жатыр. Енді білімді мұның ішінде теріс ойын тазартылмау болсаң, әлем халқында терроризм. Енді Европа халқы жоғалуға айналды. Енді осы терроризм емес пе? Адам өздеріне қастандық жасап, өздерінің мынау өркениеті өздерін жеп жатыр. Өркениеттің өзі терроризм болып тұр қазір. Міне осының бәрін ақылмен ұғынатын, осының бәрін қалатын біздерге қазір ақсақалдарымыз, ел билеушілеріміз қазір жоғалып кетті. Мына қобасқа айналып кетті. Терроризміміздің үлкендері де тұр. Себебі неге? Алла тағала Абай атамыз айтқан ақсақал бар ел азбайды дейді. Ел азбау үшін біз ең бірінші біздің үлкендеріміз дұрыс болу керек еді. Енді олар өздеріне 63-тен кейін, асқандан кейін, пайғамбарлық жастан асқандан кейін Алла тағаланың өзіне беретін ерекше нығметі болады мына. Үш нәрсе несібесін толықтырады, яғни ойлау, көру, есту қабілеті. Сол үш нәрсе сол арқылы әжелерімізде енді 63-тен асқандан кейін әжелік сипат болады, олар немересіне беретін жан қуаты болады. Мінекей қазір осының бәрін жоғалтуға біздің өзіміздің осы қазіргі ел биліктің діннің саясаты соған жұмыс істеп жатыр. Осында терроризм өзімізде тұр ғой. Енді осындай біз ақымақ, ақылы азған халық болдық. Мейлі қайта біздің қазір жұрттың азбай тұрғаны осы біздің діліміз, қуатымыз, әруақтармен жалған тұрғанымыз қанша деген сол себеп болып жатыр мінекей. Қазір осыдан әйтпесе ана терроризм деген өзін өзін өлтіру қазақ халқында бірінші орында тұр қазір. Терроризм деген жүрек ауру деген қазір бірінші орында тұр. Терроризм деген жанды құрту әйелдердің, емшек қыздардың жатыр обырлары ол да алдыңғы орында тұр. Мінекей терроризм деген осы мінекей. Бұны алып дінмен ғана іздеу керек. Адамның барлық өмірін іздеу керек та мінекей. Соның қорытындысы неден тұр? Жан өлтіру. Міне адамның ең мықтысы жан өлтіру. Жан өлтіру мінекей қазір қазақ халқында әлемде бірінші орында тұр. Біз өзімізді өзіміз өлтіріп жатқан террорист халықпыз біз. Міне оны ертең қазір біз өзімізді айтпайтын болсақ, ертең ұрпақтарымыз бәрі айтады. Құдай соны айтқыздырады бәрі. Жақсы ағай, мен деген ата жолы деген секта дейді, біреулер деген жаңағы аруаққа сенсеңіз ол деген Аллаға серік қосады дейді, аруақ батасын жеткізеді десе шалғасынан түседі, қалай болады? Сондықтан әрине бірден бәрін өшіріп тастап түсінбеушілік көрсету ол деген ең оңай, оның бәрін зерттеу керек. Сондықтан ағайын бірін бірімізді түсінуге тырысайық, кешірімді болайық.
Аминь.